Сәлеметсіз апа. Қарбыз алып келе жатыр екенсіз. Қалай таңдадыңыз? Несіне қарадыңыз? Мен несіне? Ай, ботам қазірге қарбыздар жақсы. Бұлай соғасың болды. Қарсылдаса бітті. Түріне бұлай қарайсың, қарағанда өзі белгілі. Жап-жасыл, әп-әдем болып тұр, арбуздың бәрі қазір піскен. Қазір біз қаладағы базарлардың бірінде жүрміз. Қарбызды қалай таңдау керек, нені білген дұрыс, бағасы қалай, құжаттары бар ма? Шағын тексеріс жүргізсек. Мына қарбыздарыңызды аларда енді құжатын бір тексеріп алсақ деп едік. Бар ма? Міне, өте карантин сертификаты бәрі бар міне. Жәнібек міне, бәрі осы қамаздың егесі. Яғни сіздерге алып келгенде осы жерден лабораториядан өткізе ме? Иә, лабораториядан 100% өткізеді бұл. Ол өткізбесе біз оны сатқызбаймыз базарда. Міне. Өйткені ішіне құрт шығуы мүмкін, ішінен әлі жаман нитраты көп болуы мүмкін. Сол үшін бірінші мынау сертификатқа қағазға әдемілеп міне жазып, міне өзге алып кеп береді ақ қалатты жандар. Кейбіреулер айтады, өте ірісін алмау керек, өйткені ірілері біздің жақта климатта ондай ірілері өспейді, оған нитрат қосады, арнайы қоспа арқылы өсіреді дейді. Бұл қаншалықты рас? Жоқ, ол жерге байланысты ғой, любой жерде жерге байланысты, бауырым. Ол біз қазір ауылда ол нитрат салатындай ондай ақшада жоқ, ол нитраттың білесің бе, килограммы вообще қымбат ол. Ол нитрат ол мына қазір күздіңізде де бола береді, ол нитратсыз қазір жерлер слабый, нитратсыз өспейді. Ол бәрінің өзінің өлшемі бар ғой, өлшемі бар. Мына жерге келген тексеріліп жатыр ғой бұл арбыз. Бұл грунтовкамен өскен арбыз ғой. Күлеңкеде төземейміз, қазір қара жерге жыртып дән салып еккенбіз ғой. Қайта дән салып егіп шығын аз болды ғой, ата одан қымбат түсетін. Қарбыз неше күнде піседі, нағыз піскен шағы? 90 күн. 90 күнде ме? Эпаден ерте пісіретіндер олар 70 күнде піседі, 60 күнде піседі. Айырмашылығы неде сонда уақыттан бөлек? Дәмінде, құрамында бір өзгерістер бола ма? Өзгеріс болады ғой, грунтовка жақсы ғой. Өз шыққан қарбыз жақсы ғой, бұлар өз шыққан қарбыздар ғой, грунтовкалар ғой. Қазір науқан қалай болып жатыр? Науқан қазір сол алушылар аз, баға түсіп кеткен, сондай болып жатыр ғой. Сіздер басында сатқанда 15-20 теңгеден сатады. 20 теңге болып кетті ғой, сол 15 теңге. Біреулер сатамай да қалып жатыр ғой, далада күйіп. Неге? Күннің ыстығынан барлығы пісіп кетті да, жан жақтағы мысалы Төрткөл, Түркістандардың Тараз бәрі бірге пісіп кетті, сөйтіп баға түсіп кетті, жетісай жаққа бармай қойды да клиенттер. Мына егіннің өзінің басында өте арзан, 20 теңге болып тұр. Жол қымбат болып тұр, жол 40 теңге алып жатыр килограммына. Қай жақтан алып келдіңіздер? Түркістанның арбузы, Түркістан. Қаншадан сатып жатырсыз? 70 теңге тегін болып кетті қарбыз деген. Жалпы қанша шығын кетті осыны өсіруге? Қажды гектарына жоқ дегенде миллионнан кетеді ғой. Неше гектар егіңіз? 3 гектар, 3 миллион кетті ғой. Қазір бір арбызды көрсетем, тілің жабысып қалады ғой. 100% гарантия арбыздан кесіп көрсетем. Көрейік ал. Иә, көріңіз мына. Өте керемет арбыз. Бұл арбыз Шардара деген жердің арқа. Арбызды таңдаған кезде мына алтын қолмен ұрып таңдайды мына. Тақ еткізесің мына алтын қол мына. Айтады өзі. О, мына пісіп тұр деп қара. Қара. Дыбысынан анықтай. Иә, дыбысы. Дыбысы қандай болу керек сонда? Дыбысы тұру керек па? Дүңгілдеп тұру керек па? Дыбысы ішімейді, бір қозғалу керек қой. Қара. Алтын қолмен таңдайсың, 100% гарантия арбызда. Бүйтесің? Ал енді алтын қолыңызбен тігіп көрейік. Иә, алтын қолыңмен. Тілің жабысып қалмасын, абайлап жеу керек бұл арбызды. Мына кесіп жатқанда ғой, кесіп былай алынамыз алмайды ол. Ішке қарай кішкене басамыз мына арбызды. Кішкене миллиметр бір 4 сантиметрдей басып тұрып, пышақты тарс еткізесің, мына бүйтсең суырып алады. Сол суырып алғанда пақет зор шығады мына. Е, жеп көр, бауырым. Жеп көрейік. Дәмді. Мына, мынау мынау. Бұлардың да жынысы бола ма сонда? Иә, жынысы болады. Мынау арбуз. Мына кішкентай арбуз, мынау арбуз иха болады. Мынау әйел қызы керек деген, мына қызы осы, мынау қызы осы, мынау еркегі, мына еркегі дейді да мындайда. Мына сабағы сабағы негізі ол свежий қарбыз сабаққа байланысты емес, көбісі ойлайды. Мысалға мен мынаны қазір пышақпен бүйтіп кесіп тастадым, қаяқтан білесіз сабақ қураған қурамаған? Қарбызды дұрыс таңдай білейік, неге қарау керек екенін, қалай білу керек екен піскен қарбызды бүгін біршама ақыл кеңесімізді айттық. Олай болса, астарыңыз дәмді болсын.